Облысы, Түркістан қаласы, Некрасов атындағы номер 9 гимназияның 5 Н сынып оқушысы Махабаева Насиба. Абай Құнанбаев. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба. Орын таппай баптанба. Құмарланып шаттанба. Ойнап босқа күлуге бес нәрседен қашық бол. Бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында. Оған қайғы жесеңіз, өсиет, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанды білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз: жамандық көрсең нәпірәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жисаңыз, ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа, ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз.